Құрметті студенттер, сәлематсыздар ма? Ақпараттық қауіпсіздік және ақпараттық қорғау пәнінің 6-шы дәріс сабағына қош келдіңіздер. Сіздермен мен Мақсұт оқыңыз Мұхтарғызы, ақпараттық технологиялар кафедрасының аға оқытушысы. Бүгінгі сіздермен қарастырылатын сұрақтар: формальды модельдер, қауіпсіздіктің модельдері, қауіпсіздіктің саясаты, есептеуіш техника құралдарының және автоматтандырылған ақпараттық жүйелердің қорғанушылық критерийлері және ережелері, олардың кластары, қорғалған жүйелердің стандарттары. Сабақтың тақырыбы, түсінгендеріңізде, ақпараттық жүйелердің қауіпсіздік модельдері. Бүгін бізде теория жүзінде өте көп болады, схемамыз аз. Ал кеттік бастасақ. Жалпы, ақпараттық қауіпсіздіктің саясаты дегеніміз не? Ол дегеніміз деректердің құпиялығын және ақпараттандыру объектісінде ақпараттық кезеңдердің қорғау шараларының кешені. Қауіпсіздік саясатты өндіру негізгі бағыттары. Бірінші, қандай деректерді қаншалықты қорғау қажеттігін анықтау, кім және қандай зиян ақпараттық аспектіде фирмаға алып келе алады, ақпараттық қауіпсіздік тәуекелдерін есептеу, тәуекелдерді қабылдауға болатын мөлшерге дейін кеміту шаралары. Ақпараттық қауіпсіздік сферасында тәуекел деп ақпараттық жүйенің қауіпсіздігін бұзу нәтижесінде шегетін зияндар потенциалды мүмкіншілікті айтамыз. Көбінесе тәуекел ұғымын қауіп-қатер ұғымымен араластырады. Екінші бір жеміз бұл жерде жаңа саясаттың енді талаптарын қарастырсақ, бұл жерде талаптарына ақпараттық жүйеде қол жеткізуді басқару саясатын жүргізу қажетті. Қол жеткізуді басқару саясаты саясатты қол жеткізудің басқару ережесі мен әрбір пайдаланушының немесе пайдаланушылар тобының құқықтарын нақты анықталуы керек. Қол жеткізуді логикалық және физикалық басқару құралдары бірге қаралуы тиісті. Ақпараттық қауіпсіздіктің қауіп-қатері деп әдейі немесе маңызы жоқ потенциалды мүмкін оқиғаны айтады. Ол ақпараттық жүйеге сонымен қатар ондағы сақталынған және өңделіп жатқан ақпаратқа жағымсыз әсер көрсете алады. Ақпараттың жүйенің осалдығының кейбір сипаттамасы қауіп-қатердің көрінуіне мүмкіндік береді. Бұл жерде жаңа бір термин қосылады, осалдылық деген, яғни қорғанышсыздық. Жүйедегі жеткіліксіз қорғанушылық немесе кейбір қатерлер, сонымен қатар жүйеге кіретін жасырын жолдары бар нақты жүйені жобалау. Өңдеу және күйге келтіру жағдайында өңдеушілермен қалдырылған қауіптен, яғни қауіп-қатерден тәуекелдің айырмашылығы шығындарды сандық бағалау мүмкіндігі бар және мүмкін болатын қауіп-қатердің орындалу ықтималдығын бағалауға болады. Тәуекелді толық қалыптастырудың компоненттері. Бұл жерде бірнеше сұрақ пайда болады. Актив не қорғалу қажет? Қауіп неден нақты құтылу керек? Осалдылық дейміз, қауіп қайдан болуы мүмкін? Одан кейін тәуекелді азайту. Тәуекелді төмендеу қандай шаралар белгіленген кезеңде уақытты, яғни ықтималдылығы, бақылауды есепке алғанда қауіптің көріну ықтималдылығы қандай? Тәуекелдерді толық сипаттау. Бүгінгі жалпы қарастыратын толық жауап іздейтін сұрақтарымыз осылар. Келесі міне осылай сіздерге ассоциация түрінде көрсетіп кетті ме, ол жерде тәуекелдерді бақылау, шешім қабылдау, одан кейін сол шешім қабылдан кейін бақылауды орындау, одан кейін осы шешімнен кейін бір бағдарлама жасаса, сол бағдарламалардың тиімділігін бағалау деп атап өтеміз. Қауіпсіздік тәуекел талдау бағалау жапырақты өңдеу, бақылау элементінің тиімділігін өлшеу, деректерді жинауды жоспарлау, тәуекелдер туралы деректерді жинау, тәуекел приоритеттерін анықтау, бақылау үшін мүмкін шешімдерді талдау, шешімді сараптау, тәуекел төмендеу бағалау, шешім құнын бағалау, тәуекелді бейтараптау. Осының барлығы бізде міне үшінші пункт шешім қабылдауды қолдау кезінде қарастырылады. Келесі слайд ақпараттық қауіпсіздіктің енді талдау тәсілдері. Өткен слайд бойынша әр пунктке жеке-жеке тоқталып өтеміз. Талдау әдістеріне ақпараттандыру объектісінде ақпараттық қауіпсіздікті талдау әдістерінің қатары бар. Арасында оларды ең жиі қолданылады. Төмен жағынан жоғарыға зерттеу немесе үстіңгі жағынан төменге зерттеу.
Бірінші әдіс қарапайым аз күш талап етеді, сонымен қатар аз мүмкіншіліктері бар. Ол схемада негізінде мына қағида салынған. Сіз қаскүнемсіз, және сіздің әрекеттеріңіз. Қарапайым мысал ретінде, яғни ақпараттық қауіпсіздік қызметін тексеру, барлық мақсаттары мен тәжірибеде белгілі шабуылдардың барлық түрлеріне қолданылады. Оларды қолданады. Себебі сондай шабуыл нақты қаскүнем жағынан болуы мүмкін. Яғни сізге ақпараттық қауіпсіздіктің арнайы шабуыл жасап отырған адамды немесе бір программаны спамды айтамыз, оны біз қорғау шараларын ұйымдастырып отырамыз. Үстіңгі жағынан төменге зерттеу әдісі. Бұл зерттеу әдісінің өзімен керісінше ақпараттандыру объектісінде болатын схеманың ақпарат барлық өңделерді толық талдау ұсынады. Қандай объектілерді және ағындарды қорғау қажеттігін анықтау, ақпараттық қауіпсіздік жүйенің ағымдағы жағдайын зерттеу, қандай әдістемелері, қандай көлемде және қандай деңгейде іске асырылғанын анықтау мақсатында. Құпиялық, қол жетерлік және бүтіндік талаптарға сәйкес барлық ақпараттық объектілерді топтастыру, айқындау, айқын қауіп қандай зиян әкеле алады және оның орындалу ықтималдылығы қандай. Бұл жерде сіздермен бірге біз тәуекелдерді есептеу қажетпіз. Ақпараттық жүйенің 100% қорғау мүмкін емес. Оны сіздермен өткен лекцияларда айтып жүрміз. Әрбір қорғаншты қорған сайын біздерге қарама-қарсы шабуыл пайда болады. Сондықтан қауіпсіздік саясатының ең басты мақсаты ақпараттық жүйеге арналған тәуекел деңгейлерін азайту, яғни оның күшін жоюға бағыт жасау. Қорғау шығындары күтілетін зиян қатынасын графигі міне сіздерге X, Y осымен көрсетіп өттім. Оптималды деңгей 100% қорғау деңгейі, оның жанында шығындар. Енді біз келесі слайдтарда бірнеше деңгейлерді қарастырып өтеміз. Тәуекел деңгейі, тәуекелдерді талдау, тәуекелдерге талдауды өткізу кезінде осыған тоқталып өтеміз. Енді басты тәуекел деңгейі дегеніміз не, соған тоқталып жазып отырсаңыздар. Тәуекел деңгейі дегеніміз ақпараттық жүйенің маңыздылықтарын комплексті бағалау нәтижесінде алынған мөлшер, оның қорғау талаптары, қауіп-қатер дәрежелері және айқын қауіптердің орындалу ықтималдықтары. Ақпараттық жүйені пайдалануға рұқсат етілген тәуекел деңгейін қабылдауға болатын тәуекел деп аталады. Тәуекелдерді талдау, қорғау шараларының құна аралық үйлесімді арақатынас түрлерін талдау процесі, сонымен қатар мөлшері мен негативтік зардаптардың ықтималдығы олар жоқ болғанда көрінетіндігі. Ол қауіп-қатер, әлсіз орындар туралы сұрақтарды қоюға және жауаптарын құруын қосады. Және де анықталған қауіп-қатерді әлсіз орындарды жою үшін қандай қарсы әдістер қолдануға болатындығын көрсетеді. Ақпараттық жүйеде нақты шабуылдан кейін оның іске асыру тәсілдерін талдау және болған зардаптарды шығарылады. Келесі тәуекелдерді талдау. Тәуекелдерді талдау үшін ақпараттық жүйеге жобалауға дейін техникалық тапсырма, функционал міндеттері және пайда болатын ақпараттық әрекеттестіктер негізінде ең артық көрінетін тәуекелдерді алғашқы талдау. Статистикалық қауіптер және әлсіз орындар уақыт бойынша салыстырмалы тұрақты физикалық орналастыру, қоршаған ғимараттар. Динамикалық қауіптер және әлсіз орындар уақыттың кезілген кезеңінде өзгере алады. Немесе уақытын өзгеріп отырады. Кезең-кезең бойынша бізде осы тәуекелдерді өзгерте отыра аламыз. Динамикалық қауіптер және әлсіз орындар уақыттың кезілген кезеңінде өзгере алады және уақытын өзгереді. Өзгерістер ақпараттандыру объектісінде, технологияда, аймақта немесе бүтін әлемде бола алады. Мұның барлығы жеткілікті динамикалық қарсы әдістерді талап етеді. Себебі төтенше жағдайларда статистикалық әрекеттердің жоспарын қолдану ақпараттық жүйеге қорғау жүйесін бұзуға алып келеді. Енді осы тәуекелдерге талдау өткізу кезінде деп бір бөлім жазып қойыңыздар. Бұл тәуекелдерді талдау кезінде ең бірінші бізге көмекке ретінде бағдарламалық және техникалық көмекші құралдар бізге көмекке келеді.
және де осылардың шешімдерін еске алып, оны кластарының біреуіне жатқызу арқылы анықталады. Сонымен қатар ақпараттық жүйенің әлсіз орындары, нақты мүмкін қауіптер және олардың әсер ететін каналдары анықталады. Әрбір қауіптердің тәуекел деңгейлері есептеледі. Ықтималдылығы және қауіп-қатер мөлшері, мүмкін болатын негативтік зардаптардың сипаты, қабылдауға болатын тәуекел деңгейлері және шығындардың мүмкін көлемі анықталады. Еңбек, қаржы және тағы басқа нақты деңгейлерді төмендеуіне арналған құрылғыларды қабылдауға болады. Талдау процесі және оның нәтижелері құжатталады. Тәуекелді бағалау әдістемелердің көптеген жиындары қарастырылған. Сіздермен бірге міне осылай қорытынды құжат ретінде шабуылдың ықтималдылықтарын көрсетіп өттім. Міне шабуылдың рискісі KS деп алдым. Сіздерге таблицада көрініп тұр. Бүгінгі сабақты қорытындылап, әдеттегідей 20 сұрақ сіздерге беріп жатырмын. Үй тапсырмасын сіздерден электронды адресте сіздерге көрсетілген төмендегі мекенжайда қабылдап аламын. Сабақты тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар. Келесі сабақта кездескенше.